енді ел жаңалықтарына оралайық мемлекеттік мекемелер биылғы жат жылықта кеңсе қағазын алу үшін 11 миллиард теңге жұмсаған ал бұлтыр 12 миллиард миллиард теңгеге шығындалыпты өкініштісі өнімнің 90%-ы шетелден жеткізіледі Осын ескере жауапты министрлік мемлекеттік органдарды қазақстанда жасалған кеңсе қағаздарын сатып алуға міндеттегісі келеді қазір құжат ашық алаңына шығарылды қаулыға қолдауға ие болса а 3 және а 4 форматындағы кеңсе қағаздарын алдағы екі жылда тек отандық өндірушілерден алу керек болады бізде қағаз нарығының 90 пайызы бұрыннан бері импортты өнімдерден құралды бірақ соңғы жылдары біз шикізатты сырттан алдырып өзіміз өңдей бастады. әрине бұл толық өндірістік цикл емес дегенмен қаралып жатқан қаулы отандық кәсіпорындарға демеу болады әрі инвестициялық әлеуетті арттырады бізге дайын өнім жіберетін шетелдік кәсіпорындар осында зауыттар ашып қазақстанда өндірісті дамытуы да мүмкін мемлекеттік мекемелер жылына 15 бес мың тонна қағаз пайдаланады ал өндіріс орындарының қуаты бұдан көп демек отандық кәсіпкерлер ішкі қажеттілікті өтей алады қазір республикада алты кәсіпорын кеңсе қағазын дайындайды салада жүзге жуық адам жұмыс істейді ендігі міндет бәсекелестікті арттырып отандық өндірісті дамыту дейді мамандар